Жалпы Лут қауымын бірінші осылай зинаның түріне үйреткен Иблис ляналлаху алейхи. Яғни Иблис Лут қауымына келіп, сонда бір әдемі, көркем, сұлу жігіттің бейнесінде келіп, оларға сол еркек пен еркектің жаңағы бір-бірімен жыныстық қатынасын үйретіп, оларға соны әптен сіңдіреді. Сонда Лут қауымы сырттан келген саудагері болсын, қыдырыстап, қонақтап келген адам болсын, соларын еркек адамдарды, еркектері ұстап алып, зорлап, сондай нәрсеге үйрететін еді дейді. Сөйтіп бұл қауымның ішінде қатты тарап кетеді. Яғни, әйел адамды керек қылмайды, еркек адаммен еркек құмартып, әйелдер өз-өзімен құмар болып, яғни сондай бір азғындықтың бір асқан бір аса асқан бір түрі тарайды. Сонда Алла Тағала тарапынан оларға бір тас боран болды дейді. Яғни балшыққа, балшық иленген, одан отқа күйген, жаңа ұрса сыңғырлайтын әр таста ол кімге тиюі керегі еді, сол жазылған тастар жауды дейді. Олардың бәрі қырылды. Жебірейіл алейхиссалам таңертең қанатыменен сол қаланы қопарып аспанға тіке көтереді. Одан кейін оны қатты күшпен алып жерге қатты ұрып, былайша айтқанда жермен жексен етеді. Лұттың өзімен оған ерген үмметінен басқалар азапталды. Тіптен Лұттың әйелі Уахила азғындалған халықпен бірге кетті. Мынаған қараңыз. Егер туыстарыңыз жақсы адам болып, өзіңіз жақсы болмасаңыз, олардың жақсы болғандығының сізге түкке де пайдасы тимей қалады екен. Ойланатын дүние ме?